Бүгінгі топ 5 жаңалық сіздің 1-2 минут уақытыңызды алады. Ақтөбелік тұрғын ішкі ағзаларын 9 миллион теңгеге сатпақ болған. Бұл туралы облыстық прокуратура әлеуметтік желіні тексеру кезінде біліп қойған. Күдікті өзінің ішкі ағзасын сататынын жазып, әлеуметтік желіге хабарлама қалдырған. Бірінші болып құқық қорғау органдары хабарласқан. Ол ағзаларын 9 миллион теңгеге бағалапты. Аталған факты бойынша тергеу жүріп жатыр. Астанада тегін донерге 4000 адам жиналған. Болған жағдайға қатысты Астана қалалық полиция департаменті түсініктеме берді. Ұйымдастырушылардың тұлғасы анықталды, жеке кәсіп иесі әкімшілік жауапкершілікке тартылды деп хабарлады полиция департаменті. Тегін деген дүниені тоқтататын баяғыда келген сияқты. Қазақстандықтарды тарихи жеңіспен құттықтаймыз. Футзалдан Қазақстан құрамасы әлем чемпионатының ширек финалына шықты. Португалияны 1-2 есебімен жеңді. Біздің жігіттерді тікелей аренадан қолдайтын жанкүйерлеріміз жан-жақтан келген. Бірлік бар жерде береке бар. Жеңісті күндеріміз көп болсын. Қазақстандықтар Республика күні қарсаңында 3 күн демалады. 25 қазан жұма күні Республика күнін атап өтеді. 5 күн жұмыс істейтін азаматтар 25, 26, 27 қазан күндері демалады. 6 күн жұмыс аптасы үшін 25 қазан демалыс, 26 қазан жұмыс күні, 27 қазан демалыс күні белгіленді. Жаңалығымызды әсерлі видеомен аяқтағымыз келіп тұр. Сарбаздың ата-анасымен кездесуі жұрттың жүрегін елжіретті. Теңіз жаяу әскерінің сарбазына ата-анасы тосын сый жасап барған. Видеоны Ақтау гарнизоны жариялады. Әскерге кеткен азаматтар аман есен ата-анасымен қауышсын деп тілейміз. Бүгінге осы, лүпіл басып пікір қалдырыңыз, біздің арнаға жазылыңыз.